Мемлекет басшысы өзінің халық бірлігі және жүйелі реформалар ел өркендеуінің берік негізі атты биылғы жолдауында пандемиядан кейінгі кезеңде ел экономикасын одан әрі дамытуға бағытталған бірқатар бастамаларды айқындады. Оның ішінде денсаулық сақтау жүйесінің тиімділігін арттыру, сапалы білім беруді қамтамасыз ету, өңірлік саясатты жетілдіру, еңбек нарығында тиімді экожүйені қалыптастыру, адам құқықтарын қорғау сияқты нақты міндеттер бар. Сондай-ақ Қасым-Жомарт Тоқаев тұрғын үй сатып алу үшін зейнетақы жинақтарының жеткілікті шегінен артығын банкке шотқа аударуға рұқсат беруді ұсынды. Бұл сондай-ақ қаражат жинау және оларды сауатты басқару әдетін ынталандыруға мүмкіндік береді деп атап өтті мемлекет басшысы. Бұдан басқа мемлекеттік қызметкерлердің еңбек ақысын көтеретін жұмыс берушілер үшін сатып алу шеңберінде жеңілдіктер. Сондай-ақ мемлекеттік қолдауда басымдық беріледі. Президент 2022 жылдан бастап 2025 жылға дейін бюджет саласы қызметкерлерінің бірқатар санаттарының жалақысын жыл сайын 20% арттыруды тапсырды. Қасым-Жомарт Тоқаев ең төменгі жалақы мөлшерін 2022 жылғы 1 қаңтардан бастап қазіргі 42.500 теңгеден 60.000 теңгеге дейін арттыру туралы шешімін жариялады. Бұл шара миллионнан астам адамға тікелей әсер етеді. Большая помощь работающим. Ең төменгі жалақы мөлшерінің 60.000 теңгеге дейін көтеріліп жатқаны дұрыс шешім. Көптеген отбасыға септігі тиеді. Тағы бір басым бағыт мемлекеттік тілді оқыту болып табылады. Мемлекеттік тілді оқып үйрене бастаған азамат Қазақстан Республикасының патриоты деп білемін.